Елдегі салықтарға жаңа жеңілдіктер енгізіледі. Сенат қараған салық кодексінде осындай жаңалықтар бар. Онда зейнетақы қорынан шешуге рұқсат етілетін сомаға салынатын салыққа қатысты мәселе де өз шешімін тапқан. Салықтық жеңілдіктер пандемия кезінде зардап шеккен кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған. Статистика бойынша шағын кәсіпорындардың 30% қиын кезеңде жұмысын тоқтатуға мәжбүр болған. Заң жобасындағы жеңілдік жабылудың аз алдында тұрған бизнес өкілдеріне үлкен жеңілдік болмақ. Шағын және орта бизнесті 2 жылға қосылған құн салығынан және әлеуметтік салықтан босату ұсынылып отыр. Мемлекет басшысының бастамасымен табыстың 3% көлемінде бөлшек салық, орысша розничный налог енгізіледі.